Құрметті білім алушылар, біз кеше өзара ауыстырымдық негіздері пәнінен өзара ауыстырымдық жалпы принциптері тақырыбын қарастырған болатынбыз. Өткен пәндегі біздің негізгі қарастырған сұрағымыздың анықтамасы өзара ауыстырымдық туралы болды. Осыны бір еске алып өтсек, өзара ауыстырымдық дегеніміз бөлшектердің, құрастырмалы бірліктердің, агрегаттардың машинадағы өз орнына қосымша өңдеусіз, жөндеусіз орналасуымен бірге оның өз функциясын, яғни қызметін жоғары сапалы деңгейде атқарылуын айтады. Өзара ауыстырымдылық негізінен өлшемдер арқылы жасалады. Бүгінгі қарастырып отырған тақырыбымыз геометриялық өзара ауыстырымдылықпен қамтамасыз етудегі негізгі ұғымдар мен анықтамалар. Бұл жерде геометриялық дегеніміз өлшемдердің өзара ауыстырымдылығы деп түсінуімізге болады. Енді өзара ауыстырымдылықтағы негізгі іс-әрекет ол бөлшектердің қосылысы. Қосылыс дегеніміз не? Қосылыс дегеніміз екі бөлшектің біреуінің екіншісіге еніп орналасуы, яғни оның қапсырылатын бөлшегін тесік деп айтса, қапсыратын бөлшегін білік деп айтады. Бұл шартты түрде. Шартты түрде дегеніміз, мысал ретінде, мына суретті қарастыруға болады. Мына жерде білік пен сананың өз ара қосылысы қарастырылған. Бұл жерде сана бөлшек білік ретінде болып тұрса, білік бөлшек сына жағы тесіктің қызметін атқарып тұр. Мына жерде, егер мынау сынаны біз алып тастайтын болсақ, мына бөлшекте, мына жерде тесік пайда болады. Мынау бөлшегіміз, сынамыз кәдімгі біліктің қызметін атқарып тұр. Енді өлшем дегеніміз не? Өлшем дегеніміз өлшем бірліктері арқылы таңдалған сызықтық шамалардың сандық мәнін айтамыз. Оған не жатады? Диаметрлер, ұзындықтар, биіктіктер, тағы да сол сияқты өлшемдерді алуға болады. Өлшемдер машина жасау саласында миллиметр арқылы ғана көрсетіледі. Құрылыс саласында алатын болсақ, одағы өлшемдер нақты метр, километр, сантиметр деп көрсетілетін болса, машина жасаудың ерекшелігі миллиметрмен қабылданады, бірақ сызбада ол миллиметр көрсетілмейді. Өлшемнің нақты мәні немесе саны ғана көрсетіледі. Енді өлшемдер машина жасауда тесікті бұйымдардың өлшемдері латынның үлкен Д әрпімен белгіленсе, біліктің өлшемдері латынша кіші Д-мен белгіленеді. Енді өлшемдеріміз негізінен үш түрден тұрады. Оның біріншісі номиналды өлшем, екіншісі нақты өлшем, үшіншісі шекті өлшем болып келеді. Номиналды өлшем дегеніміз беріктікке, қаттылыққа, ұзақ жұмыс жасауға, есептеу жолымен анықталған конструкциялық қатардан, сапалы қатардан таңдалған стандартты өлшемдерді айтамыз. Номиналды өлшемдер сызбада Д әрпінің жанына N индексін қою арқылы белгіленеді. Бұндағы номиналды өлшемдер тесік жүйесіндегі және білік жүйесіндегі номиналды өлшемдер өзара тең. Енді нақты өлшемге келетін болсақ, нақты өлшем міндетті түрде жарамды ауытқуда қабылданған өлшеу құралдарының көмегімен анықталған өлшемдерді айтамыз. Өлшеу құралдарына не жатады? Көбінесе мына машина жасауда біз штанген циркульді пайдаланамыз. Штанген микрометрді пайдаланамыз, штанген циркульді пайдаланамыз және штанген глубиномерлерді пайдаланамыз. Бұл өлшеу құралдарын кейінгі практикалық сабақтар барысында нақтылап өлшеу әдістерін, оның құрылыстарын тәптіштеп, нақтылап оқитын боламыз.
Енді нақты өлшем. Таралуына қарай бір келкі болмайды. Сол себепті нақты өлшемді жоғарғы және төменгі өлшемдермен шектейміз. Бұл бізге шекті өлшемнің қабылдануына әкеледі. Шекті өлшемдердің белгіленуін Д максимум тесттер үшін, біліктер үшін кіші Д максимумен белгіленеді. Оның кіші өлшемін Д минимум және кішкентай Д минимумдер арқылы белгілейміз. Дәлдік шегі осы өлшемдердің өзара арифметикалық айырмасы арқылы анықталады. Дәлдік шегін Т әрпімен белгілейтін болсақ, бұндағы дәлдік шегіміздің мәні Д максимум және Д минимумның айырмасына тең. Тесікті бұйымның өлшемін дәлдігін білдіру үшін оның қасына Т Д индексі қоямыз да, білікті өлшемнің жанына кіші Д белгісін саламыз. Сол кезде біздің дәлдік шегіміз мынандай өрнекке ие болады. Шекті ауытқулар жоғарғы және төменгі болып қабылданған. Шекті ауытқудың жоғарғы ауытқуы ес әрпімен белгіленсе, төменгі ауытқуы ЕИ әрпімен белгілеу қарастырылған. Бұл тесікті бұйымдар үшін, білікті бұйымдар үшін дәл осы белгілеудің латынша кіші арқы арқылы көрсетіледі. Кіші арқы көрсетіледі. Енді шекті ауытқуларды да өрнек арқылы анықтауға болады. Ол шекті үлкен өлшемнен номиналды өлшемнің айырмасы арқылы табуға болады. Яғни ЕС Д максимум минус Д Н өрнегі арқылы. Білікті өлшем ішінде дәл осы өрнек тек қана на белгіленуі кіші әріп арқылы өрнектеледі. Д максимум және Д Н арқылы. Енді бізде қосылыстар саңылаулы және керілмелі болып келеді. Саңылаулы қосылыстар бөлшектердің өзара қосылысындағы еркін жылжуды қамтамасыз етеді. Енді саңылауды анықтаудың өрнегіне келетін болсақ, саңылау S әрпімен белгіленеді де. Саңылау S әрпімен белгіленеді және D максимум минус және D минимум арқылы өрнектеледі. Бұл саңылаудың анықтамасы, анықтау өрнегі. Енді керілмелі жағдайда екі бөлшектің өзара қосылуы керілмелі жағдайда да кездеседі. Ол қатты керілу жағдайында бөлшектерді айналдыру моментіне пайдалану үшін қолданады. Немесе бұны өрнек арқылы анықтайтын болсақ, бұл осы өрнектің негізінде керісінше анықтауға болады. Керісінше өрнек арқылы анықтауға болады. Геометриялық өзара ауыстырымдылық туралы барлық мәліметті біз ертең практикалық сабақта есеп шығару барысында қолданамыз, оны іске асырамыз. Мынау қазір қысқаша түсініктеме. Тыңдағандарыңызға рахмет.